Словакияда өткен президенттік сайлаудың бірінші кезеңінде елдің қазіргі премьер-министрі Роберт Фицо алға шықты. Орталық сайлау комитетінің мәліметі бойынша үкімет басшысы 28% дауыс жинаған. Ал екінші орында кәсіпкер Андрей Киска, ол 24% дауысқа ие болған. Саяси доданың келесі кезеңі 29 наурызда өтеді деп күтілуде. Естеріңізге сала кетейік, кеше елде президенттік сайлау басталған болатын, билік үшін 14 үміткер күрескен еді. Ал 2004 жылдан бері ел басқарып келе жатқан қазіргі президент Иван Гашпарович заң бойынша дауысқа түсе алмайды.